Армысыздар, құрметті телекөрермендер. Әдеттегідей бүгін бірінші байлық студияда да мен Жанза қызы Күнсұлу. Бүгінгі біздің қозғайтын тақырыбымыз COVID-19, оңалту және ахуал. Бүгін осы тақырып жөнінде әңгіме қозғайтын боламыз. Бүгін бізде студияда Дүйсенбай қызы Анюза, кардиолог, реабилитолог, сонымен қатар Нұрманова Назгүл, статист, эпидемиолог. Студияға қош келдіңіздер. Көңіл-күйлеріңіз қалай? Жақсы, рахмет. Алдымен Нұрма Дүйсенбай қызы Анюза, өзіңізге қоятын алғашқы сұрақ. COVID-19-дан кейінгі синдром жайында айтып өтсеңіз. Енді пост-ковидный синдром деп жатамыз. Бұл синдром науқастардың COVID-19 вирустық инфекция дан кейін ауру. Яғни COVID-19-дан кейінгі пайда болатын, ұзақ мерзімге созылатын симптомдардың жиынтығы болып есептеледі. Бұл симптомдарға келетін болсақ, енді біздің науқастар бас ауру, бас айналу, және иіс, дәм сезу қабілетінің бұзылуы, артериалдық қан қысымы көтерілуі, тұрақсыз болуы, және де дене температурасы бұзылуы, белгілері байқалады, және шаш түсуі, сондай ақ мазасыз болу, сондай белгілері, сондай шағымдар айтады. Енді сіздер дәрігер ретінде күнделікті жұмыстарыңызда кездесіп жатуы мүмкін. Неліктен COVID-19 ауруы кейбір адамдарда, кейбір пациенттерде, сіздердің тілдеріңізбен айтқанда, жеңіл өтеді, енді екіншісінде ауыр түрде өтуі мүмкін. Бұл жайында не айтар едіңіз? Енді COVID аурулары біз білеміз, жастарда, үлкен адамдарда көп ауырды. Үлкен адамдарда енді қосымша аурулар деген бізде сондай аурулар бар. Оның ішінде жаңа артериалдық гипертония, семіздік, қант диабеті жатады. Науқаста осындай аурулар болған кезде ол науқастар ауырлау өткізеді. Асқынулары көп болады, және ауыр өту мүмкін. Және де бізде диагностикалық метод бұл компьютерная томография деп аталады, томография болып табылады. Бұл кезде біз КТ-1, 2, 4-ке дейін бөлеміз. Яғни КТ-1-де 25%-ға дейін өкпенің зақым келуіне, сондай ақ КТ-4 ол 75%-ға дейін қабыну болып табылады, иә, КТ-4 дегеніміз. Сол себептері науқастар енді қай пайызбен ауырғанына байланысты, дәл солай енді ауруда қиын және жеңіл өту мүмкін. Енді Жұмахан қызы Назгүл, өзіңізге қояр алғашқы сұрақ. Енді COVID-19 немесе кез келген аурудың алдын алу мақсатында вакцинация немесе ревакцинациялар жүріп жатыр қарқынды қазіргі таңда. Сол вакцинаның адам өміріндегі рөлі қандай қазіргі таңда? Рахмет сұрағыңызға. Жалпы вакцинация бұл адам ағзасындағы иммундық жүйені қалыптастырып, мынау дертке қарсы тұратын және кейбір жағдайда өліммен аяқталатын, сонымен қатар жаңа қорқынышты аурулардың сақтау мақсатында бірден бір баламасы жоқ теңдессіз әдіс болып табылады. Жалпы вакцинация алу арқылы әлемде жылына мысалы миллиондаған адамдардың өмірін сақтап қалуды. Енді кішкене тарихқа үңілетін болсақ, мысалы 20-шы ғасырда шешек ауруынан 300 миллионға жуық халық қырылып қалған болатын. Бұның басты емін табу арқылы, яғни вакцинация арқылы дерттің бетін қайтарған болатын. Дәл солай бірнеше жылдардан кейін міне бізде коронавирустық инфекция келді. Бұның да бұл біз үшін енді үлкен бір медицина саласы үшін, ғалымдар үшін үлкен бір сынақ болды деп ойлаймын. Себебі вирус күннен күнге ұлғайып бастады, ал бізге вакцинасын табу керек болды. Сол себепті
қазіргі таңда сол вакцинация егу арқылы қазіргіде тұрақты жағдайға жеттік деп ойлаймын. Енді әр адам өзі қазір түсінді деп ойлаймын, екпе алу арқылы өзінің өмірін сақтайтын және де отбасын сонымен қатар қоршаған ортаны екпе алу арқылы денсаулығын сақтауға болатынын түсінді. Енді дәл қазіргі таңда COVID-19-дан кейін менің ойымша әрбір адамдар немесе науқастар денсаулықтың қаншалықты дәрежеде қымбат екендігін сезінген секілді, иә? Сіздердің ойларыңыз қазіргі солай деп ойлаймыз да. Енді дәл қазір Маңғыстау облысы бойынша эпидахуал қалай болып жатыр жалпы? Жалпы Маңғыстау осы коронавирустық инфекция басталғалы Маңғыстау облысында 27745 жағдай тіркелген. Оның 27107-сі сауығып шықты және де өкінішке орай 3000-ға жуық халық өмірден өтті. Дәл қазіргі бүгінгі жағдайға келетін болсақ, бүгінгі таңғы есеп бойынша 12 коронавирустық инфекциясының белгілі бар адамдар анықталып отыр. Олар енді Маңғыстау облысында емес, Нұр-Сұлтан және Алматы қалаларында. Алайда бізде Маңғыстау облысында тіркелмеді дегеніміз пандемияны жойдық деген сөз емес. Пандемияны жою үшін халық 100% екпе алу керек. Сонда ғана біз пандемияны жеңе аламыз. Яғни вирусты кез келген аурудың алдын алуға болады вакциналу арқылы, иә? Рахмет сұрағыңызға, жауабыңызға. Енді келесі сұрақ өзіңізге, осы коронавирустан кейін, яғни ауырып шыққаннан кейінгі адамдар жиі қандай жалобалармен немесе қандай шағымдармен өздеріңізге қайта келіп жатады? Жаңа енді бірінші сұрақта жауап беріп кеткенде, ұзақ мерзімге созылатын симптомдар болып табылады. Науқастар бізге портал арқылы ВОП, я болмаса да терапевттің жолдауымен бізге келіп ем алуға болады. Ем тегін көрсетіледі. СМС арқылы біз науқастарға тегін ем көрсетеміз. Сол тегін емнің құрамында, енді толықтыра кетсеңіз, қандай емдік шаралар, немесе қандай диагностикалық шаралар кіреді? Науқас келген кезде ең бастысы оны реабилитолог маман кеңес береді. Науқастың шағымына байланысты ем жүргізіледі. Емнің ішіне кинезотерапия деп жатамыз, дұрыс дыхательная гимнастика деп жатамыз, сосын массаж деп жатамыз, сондай процедуралар кіреді, және де пациенттің қосымша ауруларына сәйкес физиолечение беруіміз мүмкін. Және де бұндай пациенттер міндетті түрде психологтың кеңесіне жүгінеді. Рахмет. Енді осы қазіргі таңда вакцина мен ревакцинацияның айырмашылығы, көптеген сұрақтар келіп жатады, өздеріңіздің жұмыс барысында да туындайтын болуы мүмкін. Вакцина мен ревакцинацияның қаншалықты дәрежеде айырмашылығы бар, және де оны алу маңызды ма? Иә, қазіргі таңда енді вакцинациялаудың не екенін халық түсінді. Алайда ревакцинация ол не деген сұрақтар пайда болады. Енді вакцинация бұл аурудың алдын алу, иммундық жүйені қалыптастыру болатын болса, қазіргі таңда мысалы коронавирустың жаңа штамптары пайда болып жатыр ғой. Сонымен қатар, яғни вирус мутацияға ұшырап жатыр. Біздің ревакцинациялау деп отырғанымыз, яғни осы мутацияға ұшыраған вирусты біздің бірінші этаптан алған ағзамыз көтере алмауы мүмкін де, сол себепті ревакцинация, яғни қайтадан вакцинациялау жүргізіледі, яғни біздің иммундық күшімізді нығайту мақсатында. Енді осы вакцина алғаннан кейін ревакцинацияны қай уақытта алу маңызды? Жалпы бірінші вакцина алғаннан кейін, екінші вакцина 21 күннен кейін белгілі, 21 күннен кейін алынады, ал ревакцинация 6 ай 9 ай аралығында алынады. Енді осы вакцина мен ревакцинацияға қарсы көрсеткіштер бар ма қазірде? Қарсы көрсеткіштер болғанда, енді әрбір адам вакцинаға келгенде егу алу үшін өзінің
өздеркімен келгені. Дәрігер қалауда міндет түрде өту керек. Денсаулығы жақсы болған жағдайда ғана біз екпеге жолдама береміз. Ал егер де сізде созылмалы аурулар болатын болса, мысалы қант диабеті болатын болса, өзіңіздің бірінші вакцина алғаннан кейін кері әсер болатын болса, сонымен қатар иммундық ауруларыңыз болатын болса, онда вакцинация алуға кеңес бермейміз. Енді осы вакцинадан кейінгі бір аллергиялық реакциялар болуы мүмкін бе? Енді ол адамның организміне байланысты. Жалпы бізде осы вакцина алған адамдардың арасында ондай қарсы әсерлер болған жоқ. Негізі бір-екі күннің ішінде жеңіл жаңағы температураның көтерілуімен, кішкене мазасыздықпен өтуі мүмкін. Ал былай жалпы күрделі жағдайлар тіркелген жоқ. Тіркелген жоқ. Енді осы COVID-19 немесе пневмония өкпенің қабынуы деп жатамыз. Осы аурулардан кейінгі реабилитациялық шаралар, қандай емдік шаралар қолданылады, және де жас ерекшеліктерінде айырмашылықтар бар ма, осы жөнінде айтып өтсеңіз? Енді ең басында жаңа айтып кеткендей, пациенттер бізге келген кезде бәрі де оның шағымына байланысты. Пациент қандай шағым айтады, қандай процентте өкпеде қабыну болды, бәрі сол себептерге байланысты. Жаңа атап өткенде бізден толық ем алуға болады. Ол жаңағы кинезотерапия, массаж, физиопроцедуралар түрлі. Осы реабилитациялық шаралар қанша күнге созылады сіздерде? 10 күнге созылады. 10 күн тегін ем алады. Тегін ем алады. Енді сіздерде қазір вакцинаның бірнеше сұрақтар болуы мүмкін. Вакцинаның түрлері өте көп қазір. Спутник деп жатады, Pfizer деп жатады. Қазір Маңғыстау облысы бойынша қандай вакцинаның түрлері бар, және қандай жағдайда егіледі? Қазіргі таңда бізде Қазвак, Синофарм, және де Камернат, яғни Pfizer вакциналары бар. Маңғыстау облысының халқына, Ақтау қаласының тұрғындарына жеткілікті дозада. Бұлардың ішіндегі ең тиімдісі, барлық топтағы адамдарға ыңғайлысы Pfizer вакцинасы болып табылады. Себебі Pfizer 12 жастан бастап, 12 жастан жоғары барлық азаматтарға болады, тіпті 60 жастан жоғары асқан адамдар, сонымен қатар жүкті әйелдер, бала емізетін әйелдерге, осы балаларға барлығына да болады. Сол себепті де Pfizer қазіргі таңдағы ең тиімді вакцина болып табылады. Енді жүктілікпен және босанған әйелдерде қай вакцинаның түрлері? Жүктілік кезеңінде және де босанғаннан кейін, 2 айдан кейін біз Pfizer-ді салуға кеңес береміз, себебі ешқандай жағымсыз әсерлері жоқ, және де қолданылуға рұқсат. Енді емізуден кейін бала емізетін әйелдер, ол кісілердің Pfizer вакцинасын алу үшін баласында бір өзгерістер болуы қажет пе? Немесе баласының жас ерекшеліктеріне байланысты? Қанша жасқа дейін бала емізетін әйелдер Pfizer вакцинасын ала алады? Жалпы бала емізетін әйелдер босанғаннан кейін, бала 2 айдан асқаннан кейін ала беруге болады. Ешқандай қарсы көрсетіп қарсы көрсетіндер жоқ. Енді осы вакцина мен ревакцинацияның айырмашылықтарын айтып өттіңіз. Енді қазіргі таңда шет елге шығатын азаматтар, енді баршамызға белгілі Ресей мен Украинада жаңағы жағдай, осы ахуалдан кейін шет елге шығатын азаматтар вакцинаның бірінші екінші компонентін алған, бірақ алайда спутник вакцинациясында бірнеше сұрақтар туындауы мүмкін. Осы жайында не айта аласыз?
жалпы Қазақстан Республикасының барлық азаматтары, сонымен қатар Қазақстан аумағында 3 айдан аса тұрған шетел азаматтары толық өзінің вакцинасын ала алады. Алайда егер сіз шетелге жұмыс бабымен кететін болсаңыз, немесе оқумен, немесе медициналық мекемелердің жаңағы жолдамасымен шетелге кететін болсаңыз, бізде қайталанған вакцина бар. Яғни, сіз ол енді сіз баратын елдің талаптарына сәйкес болу керек. Егер ол елде қандай вакцина рұқсат етіледі, сол вакцинаны 3 айдан кейін сала аламыз. Яғни, бір бастапқы этаптарын, екінші этабын алып, вакцинация паспортын алуға болады. Ол қай вакцина түрі егіледі осындай жағдайда? Қазіргі таңда Pfizer егіп отырмыз. Pfizer егіледі. Рахмет. Дүйсебай қызы Аниза, өзіңізге келесі қойылатын сұрақ. Сіздер енді реабилитацияны COVID-тан кейінгі науқастарға жүргізесіздер. Сонымен қатар тағы қандай жағдайда реабилитациялық оңалту шаралары жүргізіледі? Және де қандай мамандармен жұмыс жасайсыздар? Біздің орталықта енді 30-ға жақын маман бар. Қандай науқастар дегенге келсек, біз бір жастан бастап науқастарды қабылдаймыз. Неврологиялық ақау болсын, ортопедиялық ақау болсын, неврологияның енді ішіне енді ТЦП, аутизм, ЦПР деген диагноздарымыз жатады. Және де ортопедиялық түрлі аурулар бір жастан бастап жоғары пациенттерді біз тегін қабылдаймыз. Және де біздің орталықта 4 реабилитолог дәрігер бар, және де күндізгі стационар бар бізде, сонымен қатар жатып ем алуға мүмкіндік бар. Массажист специалистеріміз бар, және де физио процедуралар өткізетін физио медбикелеріміз бар, психолог, логопед, және де эрготерапия мамандары бізде жұмыс жасайды. Енді сіз өзіңіздің маман ретінде COVID-тан кейінгі науқастарда психологиясында қандай өзгерістер бар? Ондай осындай келген науқастармен енді сіз оңалту орталығыңызда психолог мамандары жұмыс жасайды деп жатырсыз. Ол кісілер қандай іс-шаралар жүргізеді осындай науқастармен? Науқас келген кезде, келген күннен бастап бізде 10 күн ем алады. 10 күн бойына психолог маманнан олар кеңес алады. 10 күн бойы 20 минут, 30 минут кеңес жүргізіледі ондай науқастармен. Және де ондай науқастар ұйқысының бұзылуы, қорқақтық пайда болуы, сондай шағымдармен психолог маманымыз күреседі. Енді бір жастан асқан балаларға ем шараларын қолданамыз деп жатырсыздар. Ол кісілер, яғни, ата-анасымен бірге келіп? Ата-анасымен бірге келіп ем алады. Ем алады сіздерде. Енді осы оңалты орталығында қанша науқасты қабылдай аласыздар сіздер? Енді бір айда біз 100-100-ден аса науқасты қабылдай аламыз. Жақсы. Жұмахан қызы Назгүл, енді келесі сұрақ өзіңізге қойылайын деп отыр. Вакцинаның, яғни адам өміріндегі рөлін айтып өттіңіз. Сонымен қатар енді эпидемиолог маман ретінде тек қана COVID-қа қарсы вакцина емес, одан да басқа ауруларға қарсы аурудың алдын алу мақсатында, немесе кез келген ауруға организмнің қарсы тұру қабілетін арттыру мақсатында вакцинациялау жұмыстары жүргізіледі. Енді профпрививка деп жатады. Сол жайында не айтар едіңіз? Балаларға салынатын Қазақстан Республикасы бекіткен күнтізбелік бағдарламаға сәйкес вакцинациялау қалай жүріп жатыр? Ата-аналар келісе ме қазіргі таңда? Немесе енді COVID-19-дан кейін көпшілік халықтар арасында вакцинацияға шақырған уақытта қорқыныш пайда болады, үрей пайда болады? Бізде емханамызда кәдімгі күнтізбеге сәйкес
шақырылады, және де ата-аналар, қазіргі ата-аналардың да енді барлығы да көзі ашық ата-аналар, қазір сол вакцина алу арқылы нешеме дерттен балаларды қорғайтын түсінуде, сол себепті бізде ескертіп жұмыс бабымен шақырамыз, әрине бәрі түсінікпен қарайды. Қазіргі таңда бізде дәрігерлер және мейірбикелер қарқынды жұмыс істеуде. Сонымен қоса біз вакцина алмаған адамдардың тізімін шығарып береміз. Мейірбикелер, дәрігерлер солармен жұмыс жасайды. Хабарласты, вакцина алуға шақырып жатыр. Және де мынау айтып өтетінім, біздің егу кабинетіміз таңғы 8-ден кешкі 8-ге дейін кез келген уақытта жаңағы тұрғындарды қабылдауға дайын. Демалыс күндерде жұмыс бабымен келе алмайтындар бар. Сол себепті жұмыс күні де кезекшілік кестесімен халыққа қызмет етуге дайын. Яғни вакцина алуға кез келген жағдай жасалған дегіңіз келіп отыр. Рахмет. Енді вакцина менен вакцина күнделікті қанша адамға вакцина сала аласыздар? Бізде енді Маңғыстау облысының басқармасымен күнделікті есеп береміз. Күнде конференция болады. Яғни біздің бір мекемеде, өзіміздің мекемеде 23756 тұрғын бар. Оның 15 мыңдайы 18 жастан жоғарғы ер адамдар, және де 12 мен 17 жас аралығында 1278 бала бар. Олардың қазіргі таңға дейін 15 мың адамның 12 мыңы екпеге жататын болса, біз солардың 8502-сіне екпе салып үлгердік. Балаларда да енді міне қазір балаларды шақыру үстіндеміз ғой. Балалардан да 312 бала қазіргі таңға дейін алып үлгерді. Күніне 50-60 адам келеді. 50-60 адам. Ал вакцинаға мүлдем қарсы, мүлдем алмаймын деген пациенттер кездеседі ме? Иә, әрине, ол өзінің жаңағы созылмалы аурулары бар болатын болса, бірінші вакцинадан кейін әсері болатын жағдай болады. Біткен аурулары болады. Өзінің қайшылықтарына байланысты ондай жағдайда салмаймыз. Енді қазіргі таңда вакцинаға шақырған уақытта, яғни қарсы тұру көрсеткіштері немесе аллергиялық реакциялар туындаған жағдайда сіздер қандай іс-шаралар қолданар едіңіздер? Біз вакцина алардың алдында жалпы тұрғынның өзінің келісуімен, қолхатымен, яғни өзінің келісімімен жасалынады барлығы. Екпе алудың алдында барлық жағдай тексеріледі. Ал егерде екпеден кейін осындай бір реакция, жарты сағат біз бақылауда болады. Егерде екпеден кейін белгілі бір жаңағы симптомдар болып жатса, әрине ол жерде біздің учаскелік дәрігерлер бар, терапевттер бар, бәрі де ем көрсетуге дайын. Енді осы COVID-19-дан кейін қандай асқынулар болуы мүмкін, ол және де қандай ішкі ағза мүшелеріне әсер етеді? Асқыну дегенде енді қант диабетінің тұрақсыз болуы, артериалдық гипертония, қан қысымының тұрақсыз болуы, және де басқа да аурулар болуы мүмкін. Рахмет. Енді Маңғыстау халқына, Маңғыстау облысының халықтарына айтар ізгі тілектеріңіз болса, мархабат. Енді Маңғыстау облыстың тұрғындарына айтайын дегенім, бұл ауырып еміз дегенше ауырмайтын жол істе деп жатады. Сондықтан барлықтарыңыз дендер сау болсын, ауырмасын, және адамдардың айтқанын мен жүрмей, дәрігерге тікелей кеңесіне баруына ұсынар едім. Қазіргі Маңғыстау халқына барлығына зор денсаулық тілеймін. Екпе алудан қашпауларыңызды сұраймыз. Және де
осы аурудан бірден бір емі екпе алу деп айтам, айтқым келеді. Және де біздің емхана әрдайым сіздерге есігі ашық, кез келген уақытта келулеріңізге болады. Дендеріңіз сау болсын. Бізге қонаққа келіп, жылы лебіздеріңізбен, өздеріңіздің білімдеріңізбен, сұрақтарымызға жауап бергендеріңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Аман сау болыңыздар. Ал құрметті телекөрермендер, осымен біздің бағдарлама аяқталды. Ауырып еміздегенше ауырмайтын жол ізде дейді атам қазақ. Ендеше әрбір қазақ арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты, қыран құстай қанатты болып ауырмай, әр қашан әдемі қартаюды жазсын. Аман сау болыңыздар.